Құрық порты Каспий теңізінің шығыс жағалауында Ақтау қаласынан 90 километр қашықта орналасқан. Ол Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2014 жылғы 11 қарашадағы Нұрлы жол болашаққа бастар жол жолдауы аясында сондай-ақ жаңа Жібек жолы жобасын іске асыру шеңберінде құрылды. Қазіргі таңда Құрық порты Транскаспий халықаралық көлік бағытындағы өте маңызды нысан. Құрық транспортында өтетін өзге елдер мен Каспий және әскерлік қарым-қатынастарды орнату үшін Каспий транспортының жандандыру жолдарын ұсыну. Біздер ғылыми жобамызда осы нысанның әлеуетін толық қолданудың бірнеше жолын қарастырдық. Құрық портының жүк өткізгіштігі жылына 6 миллион тоннаны құрағанымен, биыл порт арқылы өтетін жүк көлемі 1,3 миллион тоннадан аспайды екен. Сол себепті Құрық портының әлеуетін жергілікті туризмді дамыту үшін қолдануды жөн санадық. Құрық порты жүк тасымалдаумен ғана шектелгендіктен, жолаушылар тасымалына арналған аумақ бөлмеген. Сондықтан да Құрық портының әлеуетін арттырып, туризмді дамыту мақсатында жолаушылар тасымалдауға арналған паромдық айлақ салуды ұсынамыз. Жаңа айлақтар көршілес мемлекеттерден келетін круиздік кемелерді, сондай-ақ біз ұсынған отандық Маңғыстау круиздік кемесін де қабылдай алатын болады. Елу жолаушыны қабылдай алатын бұл круиздік кеме отандық туризмнің дамуына елеулі үлес қосатынына сенеміз.